16 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар. Мухаммад расулуллах. Я хабиб Аллах. Аллах. Ассаламу алейкум, қадірлі Жамбыл арнасының телекөрермендері, эфирде әдеттегідей жұманың кешіндегі Кәусар хабары. Ардақты ағайын, бүгін біз хабарымызда денсаулықты сақтау жайында әңгіме қозғамақпыз. Бұл тақырып төңірегінде бүгін бізбен ой бөлісетін студияның қонағы Тараз қалалық Құлбай баба мешітінің имамы Талғат Асанұлы бауырымыз. Қош келдіңіз тағы. Қош көрдік. Талғат бауырымына шариғатта, дінде де денсаулыққа өте бір қатты мән береді ғой. Көбінесе айтылады, көптің бірі білсе, бірі білмейді. Сондықтан бүгінгі тақырыбымызда неге осы денсаулыққа байланысталып отырмыз. Жалпы денсаулықтың нығметі жайында бастайықшы әңгімемізді. Иә, бисмиллахи рахмани рахим. Аса мейірімді, ерекше рахымды Алланың есімімен бастайық. Денсаулық деген Алла Тағаланың бізге берген үлкен нығметтері, соның адам егер Алла Тағалаға құлшылық қылу үшін бірінші оның денсаулығы болу керек. Қандай бір жақсылық істеу үшін адамда денсаулық болу керек. Пайғамбар алейхиссалам айтқан хадисінде адамдардың көбісі қадірін білмейтін екі үлкен нығмет бар. Біреусі денсаулығы, екіншісі бос уақыты деген сөз бар. Сол орайда бұл нығмет еш баға жетпейтін нәрсе. Қандай адамда бір дүниесі болмай қалса да, бизнесі жүрмей қалса, басқа-басқа ол қайтып орнына келетін шығар. Ал енді денсаулық жоқ болып қалса, адамның бүткіл мына шаруаларына, құлшылығына, ағайын туысқанмен араласып тұруына, айналасына бір жақсылық жасауына, барлығына бұл қатты әсер ететін дүние. Сондықтан да намаз, ораза, бұл жаңа тыныштықта деген сияқты, бұның да бір намазыңызда, оразаңызда, басқа нәрсеңіздің барлығы денсаулығыңыз бар болған кезде білетін, соның қадірін білгеннен кейін, немесе сол нәрсе болғаннан кейін ол нәрсе жасалатын дүние. Мынау анда-санда біз имам болғаннан кейін көп жерде реанимацияға шақырады біздерді. Сол кезде мынау адам соңғы уақытына келген кезде мынау дәрігерлер қазақша бір дем сал жіберіңдер деп айтады. Немесе жаңағы бір иман үйіруге кеп қалатын уақытта біз жаңағы жан сақтау бөліміне кіреміз. Көп деген жаңа ауруханаға. Сонда шығып бара жатқан кезімізде кейін анау ауруханадан шыққаннан кейін тіпті мен өз-өзім денемді бүйтіп ұстап көретін болдым. Сөйтемді Аллаға шүкір, әлхамдулилля деп айтатын болдым. Өйткені біз мына дүние тіршілігімен кейде Құдайдың берген нығметін, денсаулығын білмейді екенбіз де. Ал анандай адамдарды көрген кезде, жаңа солқылдап, сыздап, ауырып, ыңырсып жатқан адамдарды көрген кезде, сіз өзіңіздегі бар нығметті сезінеді екенсіз. Кейде уағызымызда мынандай бір жиындарда айтатын болдық. Шілей бір адам егер есіріп, бір жаңағы адам танымай кетіп баратқан кезде, ана больницаның коридорынан, дәлізінен бір-екі рет жүріп қайтыңдар. Ана ыңырсыған дауысты, сыздаған, ауырған адамдарды бір көрген кезде тәубаңа келесің депші. Сол үшін Аллаһтың берген нығметі бұл денсаулық деген. Баяда аталарымыз, апаларымыз да айтып отырушы еді ғой жаңағы. Өзіңнің денсаулығың өзіңе керек. Денсаулығың жоқ болса, балаң да қарамайды, мысалы, өзің үшін қара деп. Рас. Денсаулықтың нығметі деген сол шығар. Енді мына денсаулықты аманат дейміз. Алла берген аманатқа қиянат жасама деп жазады осы сөз. Дінімізде негіз бар ма? Денсаулық бұл аманат. Адам туылғаннан кейін енді кішкентай кезінде ата-анасы қарайды, одан кейін анау қолың аузыңа жеткен кезде енді оған сен өзің жауапты бола бастайсың. Қашанғы сен атаның қарап, әй, жылы киін, аяғыңа нәски ки, үстіңе анау ки деп жатады. Ол енді өзің бастайсың. Ал енді біздің қоғамда көп жастар сол жаңа переходный возраст дейді ғой, немесе жаңа ең бір жігіт кездерде көбісі темекі шегеді, көбісі жаңағы нашақорлыққа барады. Немесе тағы басқа жаңа түрлі қыздарымыз жаңа сұлу көрінеміз деп ашынық-шашынық жүреді, денсаулығына қарамайды, сөйтеді де ол аманатқа қиянат жасай бастайды. Біз айтамыз, мысалға жаңа аманатқа қиянат жасама, денсаулық бұл аманат, Алла Тағала берген үлкен нығмет деп айтып атсақ, темекі шегетін адамдар айтады, дінде темекі шегу туралы жазбаған ғой дейді. Кейбір білгіштер айта бастайды жаңағы,
маған бір врач айтқан дейді ма, әйтеуір бір тау болады ғой, бір сылтауды. Сөйтеді, күн сайын 50 грамм ішіп тұрсаң, ол қаныңды айландырады деп тағы басқа бір нәрсені айтады. Дінімізде бір нәрсені тыйған болса, ода жаңағы қайыр бар. Немесе бір нәрсені бұйырған болса, ода бір қайыр бар. Енді біз оны аламыз да, жаңағы темек шегіп, адам өзінің жаңа өкпесіне өзі зиян жасайды. Оның сыртына қазір көрсетіп қойды. Әй, бұрында жазып қойуш еді. Денсаулық адам темекі адам өміріне едәуір жаңа зиян деп. Қазір мына жерің шірейді, мына жеріңде рак боласың, мына жерде жаңағы анауың басқа болады деп түрлі суретімен қойып қойса да, біз соның жаңа не үшін суретін қойды деп ойлайсыз. Денсаулық сақтау, өйткені ол ана оқудан гөрі ана сурет қатты әсер берсін деп қойды. Енді ойлашы, саусағыңды дөңкенің үстіне қойып, балтамен бүйтіп қасаң, бүйтіп тартасың ғой қолыңды. Өйткені саусақ керек қой саған, жан керек қой. Ал енді тура солай, ана өкпеңді сен темек шегуді арқылы бүлдіресің деп тұр. Бірақ оны біз біліп тұрып, соны істеп жатырмыз. Қой алмаймын деп айтамыз, жаңа тастай алмаймын, осы мен кеттім деп, жаңа үйреніп кеттім деп айтамыз. Егер Алла Тағала мына тамырыңның бір жерін қысып қоятын болса, еще сен қалай қоясың оны? Әдемілеп тұрып қоясың, өйткені адам бір жері сыздап ауырған кезде бүкіл нәрсені тіпті жаңағы тамақты да қоясың, диета ұстап кетесің керек болса. Сондықтан да бұл Алланың берген аманаты денсаулық. Аманатқа қиянат жасалмайды. Өзі берілетін аманаттар бар адамға берілетін. Отбасы, балашаға саған аманат, денсаулық ол аманат, тағы басқа мына айналаң, ортаң, тағы басқа отаның деген сияқты бүкіл нәрсе бұл аманат бізге берілген. Ал енді аманатқа қиянат жасау, бұл үлкен зұлым жасаушы адам, немесе жаңа 200-ді адам тағы басқа сондай бір өз-өзіне зиян келтіретін амалдың біреуісі болып есептеледі. Енді мына денсаулыққа, мысалы, денсаулыққа қатысты бір ненің бірі тазалық қой негізі. Тазалық болмаған жерде денсаулық қақтан болады. Ішіп отқан суың да, тамағың да таза болмаса бірде денсаулығың болады. Осы денсаулық пен тазалық, денсаулыққа қатысты тазалықта не айтылған біздің дінімізде? Тазалық иманның жартысы, діннің жартысы. Өйткені бүкіл құлшылықтың барлығы тазалыққа қатысты. Азанда ұйқыңнан көзіңді ашқан кезде содан бастап тазалыққа бізге бейімдейді. Көзіңді ұйқыдан аштың, Аллаға шүкір, әлхамдулилла деп айтасың, ұйқыдан тұрған дұғаңды айтасың. Барасында ең бірінші дәретіңді аласың. Сол дәрет алып жатқан кезде ең адамның лас болатын жерлерін дәрет алуды көрсетіп қойған. Ауызды шайу, мұрынды шайу, жаңағы аяқ бет, тіпті тіске дейін. Пайғамбар алейхиссалам айтады, менің үмметіме, егер де мынау мисвак дейді да, мисвак деген жаңағы талдың тамырынан жасалған, өзі бас щетка сияқты тіске пайдасы бар, жаңағы мята сияқты. Менің үмметіме егер де мынау мисвак, егер ауыртпашылық болмаған кезде, мен оларға бұйырар едім дейді да. Міндет қылар едім, әрдайым тістерін тазалап жүру дейді. Бір. Екінші, егер де кедей болып бастарыңа, қолдар, тамаққа қолдарыңды, тамақ жеп болғаннан кейін қолдарыңды жумасаңдар, онда кедейлікті күте беріңдер дейді. Тамақтан кейін қолды жуу, ауызды шаю, бұл атам қазақта да қойылған нәрсе, дінімізде пайғамбар алейхиссалам қойылған нәрсе. Сол сияқты кім ұйқыдан тұрған кезде екі қолын жусын, өйткені түнде қолы қаяқта жатқанын білмейді дейді хадисте. Тазалық әбден біздердің дінімізде әбден сыртқы тазалықты және ішкі тазалықты қатаң бізге тапсырады ислам дініміз, шариғатымыз. Ойлаш, Индияда Ганга өзеніне бірі өліп жатыр, біреусі шіріп жатыр, біреусі шомылып жатыр, біреусі оны тәбәрік көріп жатыр. Қандай дін деймін да? Біздің ислам дінімізде су үш түрге бөлінеді. Біреусі тазалаушы су, біреусі тазаламайды, бірақ ішуге жарамды су деген сияқты. Мысалға напитікпен сен дәрет ала алмайсың, өйткені түсі де дәмі де өзгеріп кеткен. Тазалаушы су болу керек дейді, ол деген сөз жаңағы мөлдір, таза, исі, дәмі, жаңағы түсі өзгермеген су болу керек. Сонымен бізді жаңағы тіпті адам желін шығарып қойса да, барып намазға дәретіңді ал дейді. Намазда тұрған кезде пияз, сарымсақ жеп кемеңдер дейді, чеснок. Өйткені жаныңда тұрған екі адамға, қатарда тұрған екі адамға зиянын тигізесің, аузының иісі барады дейді. Қандай тазалық берген. Мынау тер болып жаздың күні терлеп жүреді ғой, соның барлығына
жәніндегі адамға зиян тиіп кетпесін деді. Темек шегу былай тұрсын, басқа сасық нәрсе былай тұрсын. Жұмаға бара жатқан кезде ғұсыл құйыныңдар дейді. Сүннет бойынша ғұсыл құйыну және әтірлену, себіну, киіміңді ауыстыру, тазаланып. Ол әр жұма сайын осылай болып тұратын болса, тіпті жағы аяғыңды күніне 5 рет жуасың. Әр намаз сайын тобың енді ойлай бер, мынау дін қандай дін? Мынау не деген дін, не деген тазалық мынаның бәрі. Ол тазалықтың ар жағында медицина, здравоохранение жатыр, медицина саласы жатыр. Ол медицинаның ар жағында адам денсаулығы жатыр. Демек, жеп отырған тіпті мысалы айтады, қазір енді оны қозғайтын шығармыз. Ауру астан, дау қарындастан деген атам қазақта сөз бар. Енді астың өзін пайғамбар алейхиссалам айтады, сендер мынау омыртқаларыңды тіктеп жүру үшін кішкене жесеңдер жетеді дейді да, аз ғана жесеңдер жетеді. Омыртқаларыңды көтеру үшін ғана жеңдер деп тұрған сөз ғой бұл. Егер қатты тойып жегің келсе, онда асқазандарыңды үшке бөліңдер. Біреусі қою, біреусі сұйық, біреусін ауаға қалдырыңдар дейді да. А біз барамыз да, бәрін қоюға толтырып тастаймыз, кейін ырсылдап демаламай асқазанымызда андай ауру, мынандай жаңа нәрселер пайда болып жатады. Сондықтан да дініміз мынау тамаққа да, тазалыққа да, жаңағы ішкі жаңа тазалық деп айтып кеттім ғой бір сөзімде. Адамға көре алмаушылық, ашу, ыза, жүйкеңді тоздыратын нәрселердің барлығына сен оған барма, қоя қой. Ол енді ашуландырса сен ашулана берме деген сияқты, ол жүйке жүйесіне, мына невропатологтардың көбісі жүйкең тозған деп жатады да, сол үшін жаңағы адам ауру болып қалады екен. Сондықтан да мына дінде бір нәрсе айтылған болса, ода қаншама адамда денсаулығына хайыр бар, біз білмейтін. Сондықтан да ол тазалық діннің жартысы. Мына асқазанда түнімен адам ұйықтаған кезде жаманшылықтың бір ауызға келеді екен ғой, мысалы аузында жиналып тұрады. Оны жұтсаң, сол ауруыңды қайттан жұтасың. Ал азыңды тұрып дәрет алуды көрдіңіз бе, ауызды ішіп? Жазып тастаған мына дінде шыбын түссе суға, әрдайым сол қанатымен ауыр, ол екі қанатында біреусінде ауру, біреусінде дауасы бар екен. Ол әрдайым жаңағы ауру қанатымен түседі екен. Пайғамбар алейхиссалам айтты, енді басқа су жоқ болған жағдайда біз енді төге саламыз ғой, оны батырып жіберіңдер да, өйткені оның екінші қанаты, оның дауасы бар дейді да. Тіпті ұйықтаған кезде оң тараппен жатыңдар дейді, оң тараппен. Жүрегің сол жақта ғой көп адамның. Сен сол жақпен жататын болсаң, немесе етпетімен қарныңмен жататын болсаң, демалуың қиын болады және мынау жүрекке нагрузка болады былай айтқанда. Сендер оң тараппен жатыңдар және де қыбылаға қарап жатыңдар дейді да. Қандай әдемі, ұйқың тыныш болу үшін, жаман түс көрмеу үшін, жаңағы дәретіңді алып бисмилляңды айтып жат дейді. Оның барлығы толған нәрсе. Адам егер жаман түс көрсе, шошып оянса, ол ұйықтағаны, демалған, демаламаған болып қалады ғой. Не ұйықтағанын білмей қалады. 14 ғасыр бұрын жазып тастаған. Оның бәрін жазып тастаған. Ол дінде жазып тастаған. Айтып отырмын ғой, қалай ұйықтау керек, қалай тұру керек, қалай тазалану керек. Дінде тазалық бұл ең жоғарғы уровеньге көтерген ғой дін. Ислам дініміз тазалықты ең ұшына көтерген. Басқа діндерді айтып отырмын ғой, қараңыз. Басқа діндерде не болып отқан. Ал енді біздің ислам дінінде өте тазалыққа қатты көңіл бөледі. Енді осы денсаулықты сақтау үшін дінімізде жеңілдіктер қарастырылған ба дейсіз? Иә, дінімізде жеңілдіктер қарастырылған. Қай сахаба? Амр деген сахаба ма? Иә, бір соғыста, атын ұмыттым ол соғыстың. Түн суық болды дейді. Сол күн түн суық болған кезде жаңағы жүніп болып қалдым дейді. Жүніп болып қалғаннан кейін барып, ол жүніп болған адам толық жаңағы бой дәрет алу керек қой, ғұсыл құйыну керек қой, шомылып. Сол суды жылтайын десем, от жағылған кезде дұшпандар көріп қоятын ма деп қауіптендім де, барып мұздай сумен шомылайын десем, ауырып қалатындығымды сезіндім дейді екеуі де, көрдіңіз ба? Сөйттім де, барып таямым соқтым дейді құрғақ дәретпен. Сөйтіп барып намазымды оқып, осы нәрсе пайғамбарға жетті дейді. Сонда пайғамбар алейхиссалам осыны сұрады да, жымиды да, күліп қойды дейді. Пайғамбар алейхиссаламның бір нәрсеге жымиып күліп қоюы оны құптаған іс. Демек, денсаулықты жаңағы қандай бір үзірлі жағдай болса, адам қандай халде болса да, құлшылық қылуына ол ешқандай кедергі келмейді. Мысалы, қолы сынған адам бинттап, гипстап қойған болса, оны жумайсың, үстіне маска тартып жүре бересің. Немесе ауру болса, асқазаның немесе ораза ұстау болмайды. Ораза ұстасаң күнәһар боласың, өйткені саған болмайды деп айтқан. Алла Құранда егер ауру болса, немесе сапарда болса, онда олар
ораза ұстамайды. Не, осыған деген кеңінен тоқталыңызшы, ауру адамдар құлшылығын қалай жалын алып? Сол ғой жаңа айтып отырғам, егер де мысалға адам ауру болса, ораза болса, жоқ, мен мына Рамазаннан қалып кетемін, ораза ұстаймын деп өз-өзіне зияндық берсе, ол сауап емес, күнә тауып қалуы мүмкін. Өйткені өз-өзін асқындырып алады ол адам. Енді ол білімсіздіктен сондайға барады жаңағы. Соқыр еру дейміз ба, қалай енді ол ойлайды ғой, ауырып жүріп ұстасам одан да сауабым көп болады деп. Жоқ, керісінше, оны Құранда жазып қойған. Егер ауру болсаңдар, немесе сапарда болсаңдар, жаңа әлсіздік болса, онда ол кейінге қалдырады, жазылған кезде, сапардан қайтқан кезде. Егер жазылмаса, ол фидиясын төлей салады, болды. Дінде құлшылық жасау ауру адамға ешқандай да бір қиыншылық салмайды. Барлық жағдайда ол жаңағы сыртқа ауру болсын, немесе ішке жаңағы алжып қалама, мидан кетіп қалама, тағы басқа болсын, осының барлығына қатты көңіл бөлген. Сондықтан да көп адамдардың жаңағы білімсіздіктен сол нәрсеге барып өз-өзіне қиыншылық салуы, бұл тақуалықтан емес, бұл білімсіздіктен өз-өзіне зиян беріп қойғандығынан болып қалады. Сол үшін мынау адам айтып отырмыз ғой, басында айттық, деніміз сау болсын. Деніміз сау болғаннан кейін ол құлшылық та, жоспар да, бизнес те, басқа да, бүкіл балашаға да бәрі болады. Құранда айтады да, бір Құранның аятын айтып бере салайыншы ақырын. Я айюхаллазина аману, ей иман келтіргендер, малдарың мен балашағаларың сендерді Алланы еске алудан тос қоймасын дейді. Неге малды айтты? Неге балашағаны екінші айтты? Сөйтсек, адамға ең жақсы көрінген нәрсе мал, дүние. Егер менің дүниемді сіз алып қойсаңыз, қайтарсаш деп, мен сізді арыз жазамын, сотқа беремін, сізді артынан жүгіремін сондай. Енді сол әдемі болып тұрған мал керек емес болып қалады. Қайындай жағдайда отбасыңа бір іс түскен болса басына, Құдай бетін аулақ қылсын, істі болып қалса, немесе денсаулығы кетсе, анау жиналып тұрған мүлік малды сарп қылжып бересіз. Бас аман болсын дейсіз. Мал құрса құрсын дейсіз. Енді сол екеуі керек емес болып қалады. Қандай жағдайда? Сенің денсаулығыңа бір зиян келген кезде. Егер сыздап бір жерің ауырып ыңқылдап атсаң, малың да, бала-шағаң да керек емес болып қалады. Өзіңмен өзің әлек боласың. Бас қайғы болады. Иә. Сондықтан да адам өзінің денсаулығына қатты көңіл бөлу керек. Салауатты өмір салтын ұстану керек. Ол жаңа пайғамбар алейхиссалам айтты, балаларыңа үш нәрсені үйретіңдер деді. Біреуісі садақа ату, екіншісі суға жүзу, үшіншісі атқа шабу. Ат тізгін ұстаған кезде бала деген жаңағы жауапкершілік сезінеді. Сондай үш нәрсені үйретіңдер деп айтты. Енді үшеуі де спорттың түрі, мынау айтып атқан. Иә, сондықтан да мынау жаңағы спортпен шұғылдану, адам жүріп тұруы, жаңағы бүкіл денсаулыққа пайдасы келетін нәрсені ол адам жасап тұру керек. Мына заманда, бұл заманда денсаулыққа қараудың бүкіл жағдайы жасалған қазіргі уақытта. Дау қарындастан ауру астан дейді біздің қазақ. Мына тамақтың өзі де асыра жей берсең ауру ақ біледі ғой негізі. Осы жайында біздің дінімізде, шариғатта, тіпті Құран аяттарында да кездескен бе? Иә. Әй, мүміндер деп келеді, астың адалынан жеңдер дейді. Астың адалынан жеңдер дейді. Астың түрлері көп біздің қазіргі уақытта, ол бұрынғы уақытта да астың түрлері көп. Қазір тіпті дейсің ғой. Енді супермаркетке кіресің да, көп деген сулар тұрады полкада. Іздеп жүресің де, ішіндегі ең харамын алып аласың да. Каринаны алып аласың. Немесе ең зияндысын алып ішетін болып қалдық та біз қазір. Тұр, неше түрлі қымыз тұр, ана жерде шубат тұр, әшін таза мөлдір су тұр, сондай дүниелер тұр. Жоқ, соның ішінен іздеп барып, ең қымбаты сырты жылтырағаны гориласын ба, дизиін ба, немесе жаңағы арағын ба, жаңағы пивасын ба алып, соны ішіп, сондай жағдайға барып жатырмыз. Немесе бағанағы айтқандай қарынды әбден тойдыратындай халге жеттік. Айтып жатырмыз біз имамдар. Мынау той, ас, дастарханның мәзірін бір ізгілікке келтірейікші. Аста төк болып жатыр. Иә, оңдырдан асты айтып жатқандарыңызға енді қол қалынып жатқан жері бар дегенмен де. Иә, иә. Әлде ысырап көп қой. Ысырап көп. Әй, мынаның ертең сұрауы бар. Мынау көбейіп тұра бермейді. Бір қауымдар өткен қиыншылықтан. Біздің өзіміз өттік, 32 жылдар қазақ халқы өтті ашаршылықтан, қаншамас қырылып қалды. Нанға 90 жылдарды жаңағы очередьте тұрды. Нанға барып едім, очередь екен, нан бітіп қалды деп талай келген күндеріміз болды. Енді мына заман бүйтіп тұра бермейді, бірақ біліп қойыңдар, бұның ертең сұрауы бар. Әрбір нәрсенің сұрауы бар. Алла тағала Құранда айтқан,
Бір қауымды сендерге мысал келтірейін. Олардың ас түсіне тоқтамай нығмет беріп тұрушедік. Олар оған күпірлік, шүкірлік қылудың орнына күпірлік қылды. Несімен? Ысырап қылды ма, бір бәле қылды аналар. Шүкірлік қылудың орнына күпірлік қылды. Артында оларға біз алдықта қорқыныш пен ашшашылықтың тонын кигізіп қойдық деген Құранда аят бар. Анық аят келіп тұр. Жоқ, біздің қазақпаратта жаңағы тойдан той армиядағы баласы келсе де той. Не болса соған той болып кетіп отырмыз. Ол той мақыл бір ізгілікке салынса жақсы ғой. Тойға баратын адамдар бір мақыл 2000 теңгеден берсе, немесе тойға жаңағы ең ас мәзірі 4 түрлі ма, 5 түрлі затқана қойылатын болса, ол той солай өтетін болса, адамдар жаңағы тойды да азартар ма еді, немесе жаңағы бір ізгілікке түсер ме еді деп ойлайсың. Оған кеткен дүниені одан да жаңағы екі жасқа үй әперсін, бизнесін жасап берсін, тағы басқасын жасап берсе шіркін деп ойлаймын да. Ал енді ол қазір астың түрлері көп, ас осы екен деп жаңағы жей берсең ертең өзің ауруға апарасың. Тіпті пайғамбар алейхиссаламда жаңағы айтып кеткен хадиске сай, егер қатты тойғыларың келсе, онда бір бөлігін ғана асқазанын неге қалдырыңдар, қоюға, қалғаны су мен ауаға қалдырыңдар деп бізге өсиет айтып кеткен. Сондықтан да осы телевидениені пайдаланып айтар едім, шіркін-ай, осы халқымыздың барлығы қашан бір ізгілікке түседі? Мына той болсын, ас болсын. Енді біз осы молда болып жүргеннен кейін айтамыз, бірақ айту міндет деп қояды да өздерінің тірлігін жасап жүре береді. Қалалы жерде, мынау ауылды жерлерде кейде келеді бір ізгілікке, бәрі бір-бірін танығаннан кейін. Қалалы жерлерде жоқ, бірімен бірі жарысып кетіп барады. Бірақ бұл ертең сұрау бар. Ертең оның барлығы бұлай болып тұра бермейді ғой. Енді Алла Тағала ұзағынан сүйіндірсін деп айтамыз, еліміз тыныш, нығметіміз мол, ырзығымыз көп болсын. Денсаулықтың кепілі спорт деп жатамыз ғой. Бірақ енді спортты қуалаймыз деп денсаулығынан айырылып жатқандар да қаншама. Осы жағына бір тоқталыңызшы. Спорт әр нәрсенің өзінің шегінен шықса, шекарасынан шықса, ол зиян. Ол мейлі қандай хал болсын, тамақ бола ма, спорт бола ма, бизнес бола ма, білім бола ма, тағы не. Ол шекарасынан шығып кеткен кезде ол адам өз-өзіне контроль жасамаса, ол өзі кейін ертең зиян шегіп қалуы мүмкін. Өзінің шекарасы бар. Біздің әхлі сүнна ла тафрит ва ла ифрат дейді, қатты жоғары кетпейміз, не қатты төмен түсіп кетпейміз, орта жолды ұстаймыз әр нәрседе. Сол салада мынакей Аллаға шүкір, мына спорт саласында жаңа дін мен бүгін спортты, денсаулықты ұштастырып отырсыздар ғой. Соған сай кеше ғана олимпиадада Елдос бауырымыз мына Алланың қалауымен болды деген сөзді мына әлеуметтік желі жерден алып жерге тығып жатыр. Алланың қалауынсыз талдан бір жапырақ жерге түспейді. Алланың қалауынсыз біз ауаны жұта алмаймыз өзіміздің қалауымызбен. Ана айналып отқан қанды өзіміз айландыра алмаймыз, Құдайдың қалауы болмаса. Құдай Алла Тағала атам қазақта бүкіл сөзді Құдай қаласа деп тұрып сөйлейтін болған. Жеңілсе де Алланың қалауы, жеңсе де Алланың қалауы. Одан кейін осы жаңағы Елдос бауырымыздың өзі намаз оқып, Құдайдан сұрағандығы, жаңағы спорт саласында жеңіске жеткен кезде сәждеге барғандығы, оның бәрі Құдайға шүкірлік ретінде жасалып жатқан дүние. Оны қазіргі енді әлеуметтік желіде, басқа қоғамда жерден алып жерге салып жатыр. Анасының жүрген, анасы жүрмегенде кім жүреді оны? Сондықтан да келешекте бұл жастарымыздың денсаулығын нығайтуға Елдос бауырымыз көп үлесін қосады деп ойлаймын. Үлгі болады. Жаңағы бірінші тазалық ол жерде спортпен шұғылданған адамның ішкі дүниесі, басқаларға деген пікірі, ойы таза болғандығы және де жастарымыздың өсіп өркендеуіне әрдайым бір қандай да жаңағы жарысқа шығар кезде бір Алла Тағалаға жаңағы сеніп, иман келтіріп, жаңа айтты ғой, ла хаула ва ла қуата илля билля деп айтты ғой. Талғат Бегелдинов атамыз да сол сөзді айтып, жаңағы ұшқандығын айтты. Елдос та осы сөзді айтып, жаңағы татамиға шыққандығын айтты. Сондай таза бұрынғы жаңағы батырларымыз сияқты, бұрынғы аталарымыз сияқты таза ниетте әрбір істі жасағанымыз бұл өзіміздің дінімізге де, салауатты өмір салтымызға да, денімізге де, спорт саласына да бәріне көптеген пайдасы тиеді. Рахмет, мына Талғат бауырым бүгін студиямызға келіп денсаулық тақырыбында біраз ой қозғадық.
Алла Тағала істеріңізге береке берсін, дендеріңіз сау болсын. Ал қадірлі жамбыл арнасының көрермендері, осымен бүгінгі хабарымызда өз мәресіне жетті. Дендеріңіз сау болсын, ауырмаңыздар. Алла Тағала еліміз аман, жұртымыз тыныштықта. Келесі эфирде жүздескенше ел аман, жұрт тыныш болсын. Аллаху акбар, Мухаммад Расулуллах, я хабиб Аллах.